Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армысыздар, «Магия кухни» арнасында ауа райы болжамы. Сіздермен Казахстан Медиа Академиясы және мен Сауле Саденова. 27-ші сәуірге арналған ауа райы туралы білейік. Ал соңында мен сіздерге көк шай адам ағзасына денсаулыққа пайдасы туралы айтып беремін. Каспий жағалауында орналасқан Айсем қаласында, Порт Ақтауда жұма күні аспан шамалы бұлтты, жауын-шашынсыз. Күндізгі температурасы +16, +18 градус, ал түнде +12, +14 градусқа дейін жылынады. Ақтөбеде жаңбырлы күндер жалғасыда. Күндізгі көрсеткіштері +16, +18 градус 0-ден жоғары болады. Ал түнде +7, +9 градусқа дейін төмендейді. Атырауда 27-ші сәуірде жұма күні аспан шамалы бұлтты. Таңертең жаңбыр жауы мүмкін. Күндіз +18, +20 градус. Түнде +10, +12 градус 0-ден жоғары болады. Балқаш қаласында күн аз болтты, жауын-шашынсыз. Ауа температурасы күндіз +11, +17 градусқа дейін жылынады. Түнде +5, +7 градусты көрсетеді. Екібастұзда күн салқындады, жауын-шашынсыз. Күндіз ауа температурасы +11, +13 градусты көрсетеді. Түнде +2, +4 градус 0-ден жоғары. Ал Жезқазған қаласында ауа райы бұлтты. Күндізгі температурасы +18, +20 градус. Түнде +9, +11 градусты көрсетеді. Ал солтүстік Көкшетауда 27-ші сәуірде бұлтты күндер жалғасыда. Ауа райы күндіз +12, +14 градусқа дейін жылынады. Түнде +4, +6 градусты көрсетеді. Орал өзенінде орналасқан Батыс Қазақстандағы Орал қаласында аспан бұлтты, жаңбырлы. Термометр көрсеткіштері +16, +18 градусқа дейін жылынады. Түнде +4, +6 градусты көрсетеді. Еліміздің ірі металлургиялық орталығында Өскеменде күн ашық, жауын-шашынсыз. Ауа температурасы күндіз +12, +14 градусты көрсетеді. Түнде 0,1 градус 0-ден жоғары болады. Геомагниттің алаңы тұрақсыз. Ал Павлодарда 27-ші сәуірде аспан аз бұлтты. Күндіз +11, +13 градус. Түнде +4, +6 градусты көрсетеді. Атмосфералық қысымы сына бағанасы бойынша 700 мм. Солтүстік Қазақстан облысының орталығы Петропавл қаласында күн шамалы бұлтты. Күндіз +12, +14 градусқа дейін жылынады. Түнде 2,4 градус 0-ден жоғары болады. Ылғалдылығы 80%. Ал Қарағандыда күн аз бұлтты. Таңертең жаңбыр жауы мүмкін. Термометр көрсеткіштері күндіз +14, +16 градус. Түнде +4, +6 градусқа дейін жылынады. Геомагнит өрісі тұрақсыз. Қостанай қаласында ауа райы салқындады. Күн бұлтты, жаңбырлы. Ауа температурасы күндіз +12, +14 градус. Түнде 4,6 градус 0-ден жоғары болады. Ылғалдылығы 85%. Қызылордада аспан бұлтты, аздап жаңбыр жауы мүмкін. Термометр көрсеткіштері +24, +26 градус күндіз. Ал түнде +10, +12 градусқа дейін жылынады. Еліміздің шығыс бөлігі семейде күн ашық, күндізгі температурасы +12, +14 градус, алтынде +3, +5 градусты көрсетеді. Геомагнит өрісі қалыпты. Жетісудың орталығында орналасқан Талдықорған қаласы. Жұма күні аспан аз бұлтты, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері +20, +22 градус. Түнде +10, +12 градус 0-ден жоғары көрсетеді. Талас өзені бойында созылып жатқан тарихи Тараз қаласында. Күн аз бұлтты, жаңбырлы. Күндіз +23, +25 градусқа дейін жылынады. Түнде +13, +15 градус 0-ден жоғары болады. Олы Жібек жылы Керуен көшінің жолында орналасқан оңтүстіктегі Шымкентте жұма күні шамалы болтты болады. Күндіз ауа температурының көрсеткіштері +22, +24 градусқа дейін көтеріледі. Алтынде 10-12 градус 0-ден жоғары болады. Еліміздің ең ірі мегаполисы Алматыда 27-сәуірде жаңбырлы күндер жалғасыда. Термометр көрсеткіштері күндіз +18, +20 градус, түнде 9-11 градус 0-ден жоғары болады. Геомагниттік алаңы тұрақсыз. Астанада жұма күні ауа райы салқындады. Термометр жолақтары күндіз +11, +13 градус, түнде 3-5 градус 0-ден жоғары болады. Ауа ылғалдылығы 70%-ды құрамақ. Кез келген ауа райында өзіне қамқорлық жасаңыздар. Ас қабылдауыңыз қалыпты және тұрақты ғана емес, сонымен қатар әртүрлі болуы керек. Апталық рационыңызға көк шайды қосыңыз. Көк шайдың пайдасы өте мол. Көк шай жан мен тәнді жадырататын дәрумендерге бай, белокты заттар мен амин қышқылдары, дәрумендер А, Б тобы, ПП, С өте көп. Ол қан қысымын төмендетеді. Жүрек, тамыр ауруларына, әсіресе қан тасу мен атеросклероз сырқатын емдеуге шипа. Адамдардың ерте қартаюына, әжімнің ерте түсуіне ағзада дәрумендер мен микроэлементтердің аздағы басты себеп екендігі белгілі. Көк шайды апталық рационыңызға қосыңыз. Сіздер үшін ауа райы болжамы Казахстан Медиа Академиясы және мен, Сауле Саденова. Сау саламатты болыңыздар. Вы симпатичны, талантливы и харизматичны? Мечтаете освоить навыки ведущего и блистать на телеэкранах? Казахстанская Медиа Академия приглашает вас в старшую группу курсов «Ведущий интервьюер» и «Ведущий прогноза погоды». В программе обучения, уроки по технике речи, ораторское и актерское мастерство, работа над экранным образом, развитие навыков общения перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы со звездами. И, конечно, настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Запись на кастинг по телефону в Алматы 317 19 86. Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня».